Армысыздар, құрметті көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан бастайық. Америкалық кәсіпкер Илон Маск жасанды интеллект адамзатқа төнетін ең үлкен қауіптердің бірі деп мәлімдеме жасады. Миллиардер сөзінше, Ұлыбританияда өтіп жатқан осы саладағы қауіпсіздік саммиті қауіптің ауқымын ескере отырып, болашақта қатерлердің алдын алуға септігін тигізеді. Кәсіпкер саммитте былай деді: "Біз басқа жаратылыстардан күштірек не жылдамырақ емеспіз, соған қарамастан біз саналымыз. Алайда жасанды интеллект мүмкіндіктерін ескерсек, адамның ақылынан асатын жүйе пайда болғанын көреміз. Оның жылдан жылға көзілеспес жылдамдықпен дамуы көптеген сұрақтарды туындатады. Адамзат үшін сағаты туда, бұл істе бәріміз жұмылуымыз керек", деді. Миллиардер сонымен қатар екі күндік саммит жасанды интеллект мәнін түсінуге қатысты халықаралық консенсусқа қол жеткізу үшін пайдаланылу мүмкін деген үміт білдірді. Осылайша сегментте жетекші AI компанияларының не істеп жатқан бақылай алатыны сырттан бақылаушы пайда болады. Саммитке қатысушы барлық елдер, соның ішінде Қытай мен ақш Блетчли декларациясы деп аталатын бірлескен келісімге қол қойды. Онда AI тәуекелдері туралы жалпы түсінік берілген, сондай-ақ осы тәуекелдерді басқару бойынша бірлескен жұмыс векторлары анықталған. Xiaomi Tech смартфондар планшеттер мен тұрмыстық техниканы ғана емес, сонымен қатар Windows негізіндегі ноутбуктерді де шығарады. Дегенмен өндірушінің ассортиментінде әлі де компьютерлер мен нет-топтар жоқ. Жақын арада бұл өзгеруі мүмкін. Жаңалықтардың бірі толық алюминий корпусында жасалған дербес компьютер болмақ. Техникалық мүмкіндіктері туралы әзірге ақпарат жоқ, алайда екінші құрылғы туралы біршама мәлімет белгілі. Xiaomi 45 ватттық TDP номиналы және 4.7 ГГц зенгі сағаттық жылдамдығы бар AMD Ryzen 6800H мобильді 8 ядролы процессорына негізделген нет-топты шығарады. Бұл чипте DNA 2 архитектурасында орнатылған Radeon 680M графикасы болады. Құрылғы екі конфигурацияда ұсынылады: 16 ГБ жедел жады мен 512 SSD нұсқасы шамамен $570 бағаланады. Шығу уақыты әзір белгісіз. Tesla әлі күнге дейін ақшта электромобильдерді сатуда көш бастап келеді, бірақ оның нарықтағы үстемдігі бәсекелестердің ықпалынан әлсіреп барады. Себебі олар тартымды бағамен көбірек модельдер ұсынып жатыр. Бұл туралы CNBC ресурсы S&P Global Mobility зерттеуіне сілтеме жасап хабарлады. S&P мәліметтері бойынша 3 тоқсанда Tesla-ның ақштағы жаңа электромобильдер нарығындағы үлесі 65% құрады. Ал бір жыл бұрын бұл көрсеткіш 71% немесе 2026 жылы 79% болған. S&P болжамына сәйкес 2025 жылға қарай Tesla үлесі 20%-ға дейін төмендеуі мүмкін. Сонымен бірге нарықта ұсынылатын электромобильдер модельдерінің саны 48-ден 159-ға дейін өседі деп күтілуде. Сарапшылар Tesla сатылымының әлсіреуінің негізгі себебін қымбат бағасымен түсіндіреді. Мәселен, қазіргі электрокөліктердің басым бөлігі $50,000 арзан тұрады. Tesla-ның ең арзан нұсқасы Model 3-тің құны $49,000 бағаланады. Алайда компания өкілдері бұл мәселеге бей-жай қарап жүрген жоқ. Келесі жылы шығатын жаңартылған Model 3 редизайн арқасында жаңа бағада ұсынылуы мүмкін.